И сәлем, достар, сіздермен бірге Бәжі Плей арнасы. Бүгін біз Fortnite дейтін ойынды ойнайтын боламыз. Бізде қазір Team Rumble дейтін режим, біз оны ойнайтын боламыз. Кеттік. И бізде мұнда көріп тұрғандарыңыздай лобби, жоқ, лобби деппін ғой. То есть бастайтын жері не? Бұл жерде не істеуіміз керек біздің? Бізге не істеу керек бұл жерде? О, секіру. Кеттік. Алға. Бұл жерде біз қателеспесем қазір луттануымыз керек. Луттанап, сосын адамдармен атысамыз. Бірақ мен жаңа сквадқа бастағанда едім. Сквад емес те. Бірақ менде қазір соломын. Не кетеді? Менің жанымда біреу бар. Прикинь. Ал өлдің деп осыны айтады. Қазір, достар, өлгесін көреміз. Е, мылтық анау мылтық жоқ, прикинь. Оны ашамыз. Мен де өзім қазір ғана ойнап жатырмын. Алғаш рет. Алғаш рет қазір ғана ойнап жатырмын. Ананың алдынан шығамыз. Да. Бұл жерде мылтық болыпты ғой. Оны көрмегенбіз біз. Окей. Анау қайда? А, менің қарсыласым қайда? Қарсылас қайда, мен жақпа? Қарсылас па әлде мен жақпа? Бірақ менде тимейтім жоқ деп көрсетіп тұр. Қайда? Ешкім жоқ. Трактор. Астында жүр ме? Ой, қасқа. Жанымды бірақ алды. Жерге жаман ұрасың. Және не істейміз? Лут бар бізде. Артынан ат, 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 ат. Әлде біздің тимейт па? Өлмейді мынау. Жанынан тұрған жоқ. Маған атты. Біздің тимейт сияқты. Жарайды. Ал ана жаңа не істеп тұрды анау? Атасып тұрам ба? Окей. Не мынау? Ой, ой, ой. Е, мынаны сындырып жатсың ғой. Сындырып жатқан емес мынау. Иша, қайтып өліп қалдым е мен. Да, ну, мына машина жарылған кезде өледі екенсің ғой. Ма, қаяқтан білейін. Ё-моё. Мен қайдамын? Мынау не? Негізі мына ойынның графикасы, көлеңкесі жақсы. Күшті десем де болады. Мұндай графика дейтін. Білмеймін, әлемде жоқ деп кетіп жатсаң да. Мен бағана енді бір сағат болды ау деймін. Бір сағаттай ойнадым. Сол кезде бірталай нәрсе үйрендім негізі. Бізде мына жерде 100 хпымыз бар. Мынаны ұрып көрейінші. Өртеніп жатса қашып кетемін. Ей, зона келді. Зона. Зона жаман жейді. Бірақ атысып жатыр мына жақта, атыс болып жатыр. Атыс. Еще маған айтып жатыр. Прикинь. Маған айтып жатыр ма не? Мен өзім де білмеймін. Атыс. Ал зонаның ішіндеміз. Енді арқайын атыса берсек болады. Кеттік. Ең бір күштісі осы затты үйреніп алдым. Маған емес, маған айтып жатқан жоқ еді. Басында тұрмын. Айви, менде тобыр жоқ қой, прикинь. Оқ жоқ, прикинь. Ананың біраз жанын алдым. Оқ жоқ та, ну. Қасқа. Өлді деген осы ғой. Қазір. Айтпақшы, мұның ойында мынандай бар. Не, қазір. Ой, қалай? А, мында, былай. Оп, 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 таусылды. А, ары қарай кірпішпен. Барлығы да таусылды. Атсайын десем, мылтық жоқ. Не болса да суға секіреміз. А, былай секіруге болушы еді ғой. Жалды, он оқпен атсамыз. Атып жаттым. Айбай. Өлдің деген осы ғой. Бізде мынада не екенін білмеймін. Өлген сайын қайтадан респаун жасай береді екенбіз, қайта-қайта. Онысы күшті. Мынау біздің жақ па? Иә, біздің жақ. Ей, ема, жаман жүршіп қанды ішіп жіберді ғой мынау. Қайда? Қайдан айтып жатыр? Нуб болсаң осы енді көретінмін. Әлде жаңағы біздің топтікі емес па? О. Адам көріп тұрған жоқпын әзірге. Ей, бітеп тастадыңдар ғой, шектер. Мына мылтығының скинін қара. Е, ма. А, дроп. Аны қайтып ашамын. Барлығы талап алған ғой. Маған дым жоқ. Окей. В общем, не жерде? Оқ жоқ, прикинь. Анау біздің топтың адамы екен ғой, қасқа аты болған оғын тартып іші. Топас, топас. Қазір мына жерде ишак. Ема, мына өртенген көрмей қалыппын ғой санға қарай. Қазір мына жерде біз 69-да 44 есебімен жеңіп жатыр екенбіз. Бұл жақсы көрсеткіш. Мына артындағы гүлдің қанаты не екенін білмеймін әйтеуір. Беріп тұрғасын тағып алдым. Ай! Ай! Өлтірді анау. Да. Топас. Топас десе топас қой анау. Таза. Мынаған түсейікші. Кімнің салып қойған нәрсесі екен, иә? Және мен осы жерден өлтірдім. Әне жүр. О, керемет. Керемет, керемет. О, жоқ. Снайпермен алып жатыр. Има, мынау атысу дейтін жаман ғой. Біз, о, жеңдік. Мен нөл жасадым, прикинь. И сонымен, достар, бізде видео аяқталды. Осындай Fortnite дейтін керемет ойын болды. Ал пока-пока.